Ассаляму алейкум, бауырлар. Біліп жүремінгі жазылыңыздар, біліп жүремінгі жазылу үшін осы жерде подписация бар видеоның астында. Қызыл болып тұрады. Сіздерде осылай болып тұру керек. Яғни, подписация етсеңіз, осылай подписация болып кетеді. Лайк бассаңыздар, сіз мені еңбегімді бағалағаныңыз. Видеоның сапасы өте нашар болса, жоғарғы 3 нүктеге басамыз. Качество дегенге басамыз. Максималды качествоны таңдаймыз. Бұл жерде 480p. Осыны таңдайсыздар. Біліп жүремінде Instagram туралы видео сабақтар бар. Әзірше 27 видео. Алдағы уақыттарда 30-40-тан асады. Себебі Instagram-да көп заттар қосылып тұрады. Өзіңізге керекті видеоларды қарап шығыңыздар. Әсіресе осыны қарасаңыз, сіз Instagram туралы көп нәрсе білесіз. Тек Instagram емес, басқа да видеоларымды қарап шықсаңыз, алғысым шексіз болады. Әрине барлық емес, өзіңізге қызықты видеоны қарап шықсаңыз болды. Мысалы, телефоннан резюме жазуға болады, соны да қарауға болады. Телефонға фото монтаждайтын программа қызық болса, осыны көруге болады. Қазір подкаст деген атақты болып жатыр, осыны да көруге болады. Сергек камера қай жерде орналасқан білгіңіз келсе, осы видеоны көруге болады. ЭЦП не екенін білмесеңіз, осы видеода толығырақ айтып кеткенмін. Инстаграмда Direct бар, және видеозвонок звондауға болады. Direct деген кәдімгі WhatsApp сияқты хабарлама жазатын. Так, үстіне басамыз, одан кейін міне. Белгілі осы жерде адам табуға болады, міне осы жерде. Мысалы, мен досыма таптым, так, досыма жазамын. Бірден жазуға болады, я. Немесе оның страницасында да кіріп жазуға болады Direct-ке. Фотоға бассаңыз, бірден фото жіберуге болады. Астында эффекттерді де қосуға болады. Көріп отырсыз, неше түрлі эффект бар. Немесе өз фотоңызды жеке жіберуге болады. Бумеранг дейді, сөйтіп кете береді. Алдыға артқы фотосы. Так, фотоға түсірем. Отправить деймін. Және другим деуге де болады. Бір адам соншалықты мазаңызды алып тұрса, үстіне басып тұрасыздар. Включить уведомление. Мен қазір уведомление өшіріп тастаппын, бірақ сіздерде осылай болып тұрады. Выключить уведомление для сообщений дейсіздер. Және видеозвонок келгенінде қаламасаңыз, уведомление ол. Выключить уведомление для видеочатов дейсіз. Осы белгілер маған уведомление болып келмейді міне. Осы келмейді уведомление. Яғни жоғарғы жағында осылай келмейді. Үстіне басып тұрсаңыз, отменить отправку сообщений. Ол да жоқ болып кетеді. Болды. Немесе ол оқу алғаннан кейінде отменить етсеңізде, ода автомат түрде өшіріліп қалады. Дәл бана көрсеткендей, дәл осылай фотоны жіберуге болады. Жеке галереяңыз жіберуге болады. Голосовой жіберуге болады. Немесе неше түрлі гифтер жіберуге болады. Гифтер ол неше түрлі, мында орысша сөз жазсаңыз сізге шығады. Мысалы, отличный деп көрейін. Бірінші бұл стикерлер тұрған. Екінші гифтер. Стикерлер бұл мульттер. Ал енді GIF-ке мән беріп көрейік. GIF-ке де дәл солай орысша сөз жазуға болады. Міне. Ювентус дедім GIF-ке, қазір жіберем. Болды. Ол көре алады. Бауырма видео звонок звондай аламын. Осы жерге бассаңыз бүкіл файлдар, фотоларыңыз осындай. Және блокқа салуға болады. Міне, поделились осындай. Осының ішінде подписканы алып тастауға болады. Ограничить доступ деген бар, заблокировать етуге болады, пожаловаться етуге де болады екен. Мен байқамай ограничить етіп қойдым, яғни ол менің соңғы болғанымды, маған жаза алмайды былай айтқанда. Және мен сетте отырғанымды, мен оны оқыған сообщениемді оқысам да ол білмейді, сондықтан мен отменить етіп тастаймын. Яғни сіз солай жасай аласыз. Біліп жүремінде бар ол толық жөнінде олай қалай жасайтын. Хабарламаның үстіне басып тұрсаңыз, сіз өшіріп тастай аласыз. Мысалы, бір басып тұрамын, удалить деймін. Болды, өшіріліп қалады. Директте чат ашуға болады, яғни группа ашасыз ғой WhatsApp-та. Бәрі сөйлесетін, сол сияқты ашуға болады. Оны бөлек мен видео ретінде көрсетемін. Мысалы, сіз историяға салғыңыз келмейді, жай ғана тез-тез фотоны бірнеше адамға жібергіңіз келеді. Осы жерге басасыздар. Галереяны таңдауға болады осы жерде фотоларыңызды. Прямой эфир ашуға болады. Мысалы, қараңыздар, функциясы өте бай екен. Коллаж деген бар, суперзум деген бар, сөйтіп кете береді. Мысалы, мен көп достарыма осындай эффект бар екен көрсеткім келеді. Түсірем. Бірден близкі друзья таңдауға болады, ол біліп жүремінде бар толығырақ. Және бір жақсы қараңыз, өзіңізді скачать ете аласыз.
бірнеше бірдемелер қосуға болады. Білесіздер ғой, осыны жазу жазуға болады, және осы қызық е. Так, тоқталмаймыз оларға. Оны себебі сіздер білесіздер. Так, получатели дегенге қызық бұл жерде ең басты. Бірден близкие друзья, немесе историяға салуға болады, немесе бір-бірден жіберуге болады. Отправить тим, отправить тим, отправить. Кішкене тұрады, отправлены болды. Болды, бәріне отправлен. Яғни дайректке мен фотоларым отправлен болып кетті. Олар бір қарайды. Біреумен сөйлесіңіз, бірақ сіз оның тек логинін білесіз. Ол үшін тек қана бір осы жерге логин жазсаңыз болды, бірден осы жерде табылып кетеді. Сіздің фотоңызды қараған қарамаған білу үшін мен открыто. Бұл жерге тек доставлен, әлі ашқан жоқ менің фотомды. Осы жерде көруге болады. Дайрект туралы қысқа нұсқа танысты деген ойдамын. Құрметті менің сүйікті көрерменім, өтініш сенен. Біліп жүрегімге жазылғаннан кейін, лайк басқаннан кейін менің инстаграмыма да жазылып қойшы. Мен 2017-ден бері небәрі міне осындай подписчикке жеттім. Сондықтан подписация етіп, және историялар көп салып тұрамын. Қайда бардым, қайда жүрдім. Пост енді арасында салып тұрамын, бірақ салып тұрамын. Кішкене бір-екі вайндарым болады. Подписчик саны көп болса, мен вайндар түсіремін. Мен өзім әзілқой адаммын, сондықтан маған жазылыңыздаршы, өтініш, Алла разылығы үшін. Поисикке Асан, төменгі пробел, Истай деп жазасыз. Видеоның астына да тастап кетемін. Және инстаграм арқылы маған сұрақтарыңызды қоюға болады. Мен әрине барынша жауап беремін. Бірақ бірден айтайын, мен бәрін біле бермеймін, сондықтан сабыр сақтаңыз.